Барлығыңа сәлем, достар! Абрикостер. Короче, достар, мен алдыңғы жолы айтқан едім, хардкор Майнкрафт немесе ауылдағы өмір немесе мектеп деген кино түсірейін ба деп. Сол кезде сіздер көбісіңіз хардкорды таңдапсыздар. Айтпақшы, достар, міне, бұл модты, короче, модмастерден тарттым, достар. Иә, айтпақшы, қасымда Еламан. Қалайсыңдар? Достар, айтпақшы, менің жаңа интромды бағалап кетіңіздер 1-ден 10-ға шейін. Достар, өзіме бірақ интром қатты ұнады. Достар, видеоның хардкор, қалай айтсам болады, ойынның хардкор екенін мынада арқылы білесіздер. Міне, жүрек, қалай айтсам болады, хпың қып қызыл болып тұрады слишком. Достар, бірінші рет телефонда хардкор деп ойламаңыздар. Иә, бұны, иә, бұл мод телефонда негізінде хардкор қойылмайды. Сол себепті енді кеттік. Ал біз выживаниямызға ағаш қазайық, достар. Қойды Қойды өлтірмейміз. Иә. Железоны табу керек. Иә, достар, мінекей, уже біздің соңғы ағашымыз қалды. Менде алты ағаш бар. Еламан верстак жасап қойыпты. Енді бізге кирка жасап, тезірек тас жинап алу керек қазір. Міне, сен ағаш жинай бересің ба онда? Иә. Мен тас жинай беремін. Мына тростниктарды егіп қою керек еді қанша деген. О, достар, айтпақшы, о, блин, біз сандықты ұмытып кетіппіз ғой. Мә, балтаны ала бер. Менде, блин, екі кирка болып кетті. Блин, достар, біз ұмытып кетіппіз ғой. Сен ұмытып кеттің ба, не? Иә, мен сандық қосқанын ұмытып кеттім. Әлі қосылып қалды ма өзінен өзі мен, достар? Бірақ та біздің выживаниямыз зор болып жатыр. Кімге хардкор Майнкрафт ұнайды? Хардкор дегеніміз, достар, түсіндіріп кетейін, бір жағынан ол хардкор деген өте қиын, өте өте қиын Ұтылып режим. Ұтылып қалсаң, мирің жоқ болып кетеді. Но телефонда ондай жоқ болмайды, бірақ та миріңа кіре алмай қаласың, достар, телефонда. Ал ПК-да болса, ол Көрінбей вообще қалады өзі. Иә, миріңа вообще дым кіре алмай қаласың. Кіре алғанымен, ол да тек творческиймен кіресің, выживание қыла алмай қаласың кейін. В общем, түсіндіңіздер деп ойлаймын, достар. Міне, уже Кім бізде көрдіңіздер хардкорды содан? Иә. Мен бұл хардкор Майнкрафтты ең алғаш рет Зевс деген ютуберден көргенмін, достар. Ол каналды, ол видео описанияда болады, достар. Егер көргілеріңіз келсе, 100 дней хардкор Майнкрафт деген кезде, достар, өте мықты ойнайды олар, себебі олардікі ПК, ал менде телефон болып тұр қазірше. Достар, егер ПК алған кезде, мен 100 дней выживание хардкор деген түсіріп көремін. Ол өте қиын болады, бірақ там, достар, міне, 29, әңгіме айтамыз дегенше, 29 тас жинап қойдық. Қазір, Еламан, мә саған тас. О, менде балта бар. Жасай бер, мә, заттарды жасай бер. Мен қазір мына жерде, оппана, достар, міне, факелдерін алып алайық. Міне, бізге енді керек заттар ол ағаш. Мына жерде, достар, міне, тазалап тастайық. Монтажбен істеймін. Мынау кеттік. Айтпақшы, достар, мен ана өзіме балта жасап алайын. Балта үш. Осы жерді тазалап тастайық, тазалап, әдемілеп. Давай, давай, давай. Балта. А, болды. Ей, өзің жасап алмайын ба? А, мә. Өзіңе мә. Мә, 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 мә. Бірақ та бір мә, балта жаңа. А, тас берші. Ой. Мә. Не істеп кеттің? Мақұл, достар, ал ендеше монтажға кетті. A G. Chicken карри масло, I'm a hustler. Вап имеет трюки больше, чем у Кали Масла. Я не бодибилдер, но мои карманы мускулы. Я сияю лампами, вы ночники, вы тусклые. Гори, гори, ясно, касса, чтоб не погас, бля. Гори, гори, кастрюля, да мы курим газ, да. Он послушал тейпы, и он превратился в гангста. Я хожу по лину, эти теты моя паства. Мама говорила, с нами факаться опасно. Индия, кино, тряси жопы тут на раз-два. Да мы курим, ты не куришь, будто раста. Со мной шутера, два ствола, и это даст два. Динг, донг, тинга-линга-линго. Тут друзья подруг танцуют лимбо. Мы в этой шалаве, слышишь, динг-донг. Чапа скажет им, как лимбо. Сука любит молодого пимпа. Факсы, не ксероксы, не принтер. Они не гэнгста, они просто дырки. Граммы в полотенце, я сушу их после стирки. Эй, это chicken карри масала. Деньги мои мускулы, да мама I'm a hustler. Chicken карри масала, chicken карри масала. Рэп игра платит так, как будто мне обязана. Chicken карри масала, масала. Масала, масала, масала. hustler, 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 hustler. Достар, уже біз, мінекей, бітіп қалдық. Біз бітеміз дегенше уже кеш батып жатыр ма? Иә, достар, уже кеш батып жатқан сияқты. Қиын. Иә, кеште қиын болады, достар. Уже бізге үй сала беру керек. Мен үй сала берейін ба? Иә, машқа. Давай, ағаштарды беріп жібер. Достар, неге бірден үй салып жатыр десеңіздер, бізге өте қиын болады. Бұл хардкорда өліп қалсаң, енді ашиды. Түсінген адамға түсіндіріп қоймай ақ қояйын. Короче, достар, міне, бізге енді қай жерге үй салатынымызды біліп алу керек. Осы жерге сала берейін, иә? Мә, М? не сұрау? М? Қылыш. Сен мына шөптерді тастай берші, мақұл, тазалай берші, то есть. А, иә, иә, иә. Шөптерді тазалай бер, мен осы жерден үй салайыншы деген ғой. Достар, міне, мына жерлерді тазалап тастайын. Міне, мына тростниктарды да кейін еге саламыз. У тейпа есть яйца, у тебя есть киска. Не танцую диско, у кассеты есть диски. Плитки и куски на автомате есть сиськи. Я люблю дерьмо, и я не мог не влюбиться. Шаба rank shit, что мы курим, это шаба. Флексит и финессит, сука, это моя база. Бег бьет печень, глаза палятся от газа. Дизайнеры, наркотики, вес это масса. Делай деньги быстро, чтобы быстрее крутиться. Кирпичи на трапе, рубят каратисты. Суки на колесах, велосипедисты. Сделал это грязно, но при этом так чисто. Эй, это chicken curry masala. Деньги мои мускулы, да мама ама хасала. Chicken curry masala, chicken curry masala. Рэп игра платит так, как будто мне обязана. Эй, это chicken curry masala. Деньги мои мускулы, да мама ама хасала. Chicken curry masala, chicken curry masala. Рэп игра платит так, как будто мне обязана. AP из Швейцарии, тачка из Италии. Сука из Японии, приехала с Бали. Был бедным долго, они на меня спали. Тейп в этой суке, chicken katsu curry. Эй, это chicken katsu curry. Эй. Екісін қойды ма? Үші. Мына жақта қой. Қойды өлтірмей ақ қояйын, иә? Иә, иә. Өлтірмей ақ қояйын. Давай. Енді, мінекей, бізде уже полды жасап керек емес онша қазірше, да. Және бізге екінші этажды қазір бірден жасағым келіп тұр, достар. Бірден. Е, жасасың рас. Сол айтып жатырмын да, жасай салайын да мен. Е, басымыз ауыртпа. И, достар, мінекей. Алма Бұл бізде- төртеу. Алма төртеу. Йо, нормально. Достар, біз алманы жемейміз. Себебі бізге алтын алма жасаймыз. Егер біз драконға барған кезде хардкорда өте керек болады. Достар, міне, уже мен екінші этажын тезеп жасай салайын. Оп, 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 оп. Есік жасау керек бізге. Енді бізге бүйтіп есікті жасап. Я, жүр, уже кеш батып жатыр. Қазір мына Е, ой. Үйге өзің ақ кіріпсің ғой. Аман. Енді Нормально ма? Мына жерлерге факел қоюымыз керек, достар. Иә, кім отыр, тоқта. Иә, Сандықтарды есік. міне, оп, болды. Болды, достар, міне, үйіміз дайын уже. Ар жақта арал бар екен, тағы да арал көріп тұрған жоқпын, достар. Міне, қой, кет бар. Давай, әке. Міне, достар, қойды итеріп жібереміз. Итер, кет, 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 кет. Е, давай. Кет, кет, кет. Ол не тас? Бұл ма? Болды. Ай. А, мақұл. Давай. Достар, мен мына жерден бір шахта қазғым келіп тұр. Мына жерден шахта қаза берейін ба? Е, иә, тамам. Е, шахта қазамыз, бірақ мына жерде де, мына астында да үй бар. Давай. Білмедім. Иә. Опана, железо. О, алайын ба? Ал. Мына жерлерді қазып жіберейін. Достар, уже бізде ең алғаш железомыз Ең ұйықтауға. бірінші күн. Иә, бірінші күнде. Давай, давай, ал екі железо болса, анда қайсы жасайық? Бірақ, ой, бірақ жерде. О, мына жаққа. Қаз, қаз, қаз. Достар, міне, Еламан железоны қазып жатыр. Тоқта, мына жақтарды қазып аламын. Достар, мінекей, біз заттарды салдық. Айтпақшы, достар, мен қайсы еді, анау выживание тапсырма дейтін рубриканы түсірмейтін болып шештім. Себебі ода мен, қалай айтсам болады, творческийдан емес, выживаниядан салам, маған қиынырақ болады. Еламан келгеннің өзіне маған өте қиынырақ болып жатыр. Сол себепті мен ол рубриканы түсірмеймін деп шештім. Сондықтан да мына рубриканы аштым, хардкорлы Майнкрафт деп. Хардкорлы, ей. Не? Сен ба? Иә. Жанламады ғой, достар. Крипердің дауысы шығып кеткендей болды. Крипер и так жоқ. Қаш, кір. Неше қойды қырықтың? Бір, екі, бірақ Екі ақ түстері, ба? түстері басқа. Бір, Түс бар ғой? бірісінде екі. А, қандай? Түс бар ғой, сары. Е, Достар, біз жаңа ғана О, төрт. Ой, блин, ё-моё, жаңа ғана заттар салып алдық. Себебі сіздерге заттар салғаным, көрдіңдер ма, достар? Міне, хпың кетеді, ұзақ толады ол, міне. Ал кәдімгі Майнкрафтта ол хотя бы сәл болсын тезірек Иә. толады. Толы рыс. Мен білмедім бұны, ойландым, достар, қанша ойландым. Толды қандай қыламыз? Тас. Давай, тас қылайық. Тас бар ма? 16 ақ тас қой. Мен қазір шахтаға да Ой, ақа, анандай не техникалық Иә. ақаулық тағы да ма? Иә. Майнкрафттан шығып кетті ма? Иә. Достар, мынау Еламанның телефоны сәл сөйтіп жүр кей кезде, ойына шығып кетіп. Сол қайтадан кірген кезде покинул деп жазбайтын, шықпайтын болды. Мен шахтаға да берейін, полға керек. Сен аналарын ала бер хотя. Мә, тағы да үш жүн керек. Ау. Бірақ диван бар. Айбай, тағы да үшін ба? Алып келе алмайсың ба? Жүндер тосын ба? Ой, тосын деді ғой. Блин, достар, менде факел жоқ. И мына факелді, мына бір факелді жетпей ал. Тас керек па? Иә. Қазір, міне, достар, Еламан уже полды салып жатыр. Давай, қазір маған факелді алып, мына бір факелді алып. Мынандай шығып кетті. Міне, и қазір, тоқта, ана беттегі факелді алайын, болатын шығар, иә. Иә. Достар, мен неғып алып жатыр десеңіздер, менде уже уголь жоқ, біз әлі шахтаға кірмедік. Сол себепті енді мына факелді ала тұрайық. Екінші этажға жүгірейік. Көрші далаларды бір нәрсе жоқ. О, бір қой өсті. Достар, уголь таптым. Ура! Хоть Үш қой жүн. қазір. Үш жүн? Иә. Екі, достар, бұл жолы ұйықтай алатын сияқтымыз. Ұйықта. Оп, астынан железо шықты, достар. Ой, біздің жолымыз отыр. Е, достар, джекпот қой мынау, джекпот. Ой, достар, джекпот деген сөзді айта алмайтындарды белгілі. Мынау менің тілім шатақ. Ұйықта. Ай, қазір онда мына угольдарды болсын, тұра бер. Қазір монстрлар шығады деп А, айтып мақұл, қазір онда. Ала салайыншы угольдарды. алады. Қазір, достар, міне, железо. Еламан, қай жақтан алып тұрсың сен? А, е, қаштай? А, мақұл, ала бер. Алып кеттік. Достар, енді мына жерді қоршамай тұрайық. Ой. Бірінші күніміз біттік. Достар, Еламандікі сары диван. Менікі көк диван ба? Қандай, сұр диван. Иә. Оппана, достар, міне, далаға шықпа. Иә, иә. Мына тас. Ой, қазір мен угольдармен железоны пісірейін. Ма, бірақ угольді кетіремін. Әйтпесе піспей қалса, айтасың да. Достар, мінекей, Мына угольді крипер біз жоқ шахтаға ана жатырық. жақтарда көп. Тоқта. Не болды? Ана крипер далаға шықпай тұру керек. Крипер бізге келеді. Достар, міне, осымен біз шахтаны қазбаймыз, себебі уже бізге нормально жиналып қалды. Міне, уже болып қалды. Достар, мен ауылдағы өмірді түсірейін ба, айтыңыздар комментарийға. Егер қатты қаласаңыздар, түсіремін, достар, ауылдағы өмірді. Ну, өзім де қалап тұрмын ауылдағы өмірді. Міне, оппана, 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 оппана. Оп, оп. Екінші этажды жасап біту керек. О, достар, міне, төрт железо. Нинат, тас берші. Ау? Тас. На, тас мен жеті. Нормально. Вообще, достар. Достар, міне, уже бізде екі. Ема! Бес железо. Юга. Наконец. Да, тағы біреу алып, факел салайын. Міне, Апа. Үш факел жасадым. Оп, 12 факел болды. Үш факелден, достар. О, паук жүр. Өлтіріп таста. Айбай, бір нәрсе кіріп кетті. А, жоқ. Майнкрафттан шығып кетті ма? Жоқ, қатып қапты. Достар, міне. Ойбай. Міне, мен ағаштарды сала берейін. Қазір бір тас алып, Железо екі түсті. тас алып. Даланы көрейін. Оппана, крипер, достар, мынамен төбелесеміз. Ду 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 ду. Жарасыз деп суда тұр ғой. Достар, нормально. До конца хватит. Удар, екі удар. Не? Ой, еще үш удар. Мына тауық жүр екен. Тағы бір қой. Мен айырып төсек. Е, төсекті болды, жетеді. Достар! Мынау қандай? Соны айтсам, негізінен былай көп болып кетті. Болды. Бұндай Кәмен емес ана тростниктар. Майнкрафтта, иә? Тростниктарды еге берейін. Иә? Иә, Майнкрафтта негізі төрт удармен өлтіру керек. Қалай айтсам, ол каменный меч. Железный үш удар. Иә, железныйдың өзі үш удармен өлтіреді криперді. Алман же, Ана бір ананы жей берсем, нені, балықты жей берсем болады ма? Балық жей бер, балық қой. Судың астында тола. Иә, балық өлтіреді. Деп өлтіреді, Оп, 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 фантастика, фантастика болып кеткен. Достар, бізде бұл выживанияда никак өлмеу керек. Себебі жалко болады, достар. Бұл выживать еткендердің барлығы 5 тиын болады, 5 тиын. Даже 1 тиын болады. Давай енді міне осыларды алып. Себебі бізге егін жасау керек. Иә, қылып алып кел. Еба. Достар, видео ұзақ болып кеткен сияқты. Мен осымен видеоны аяқтайтын сияқтымын. Бірақтан қазір мыналарды егіп алайын. Міне, екеу қалды. Екеуін мына жерге. Достар, осымен видеоны аяқтаймын. Достар, осымен видео аяқталады. Сендермен бірге болған мен, Хан және Еламан. Сау болыңдар.